президент ішкі істер қызметкерлерінің қаржылық жағдайын кезең кезеңмен жақсартуды тұрғын үй жалдау үшін өтемақы алушылар санын арттыруды тапсырды қызметкерлердің қаржылық жағдайын 2020 жылға 30 пайызға арттыру көзделген әйелдер мен балаларды зорлық зомбылықтан қорғау жөніндегі арнайы бөлімшелер штатын қалпына келтіру қажет әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау бойынша жұмыс орны жүз он тоғыздан екі бірлікке дейін арттырылды